Бұл жағдайдан санаға түйір сабақты аталар сөзінен асырып айта алмаспыз. Ағайын тату болса ат көп. Оған қоса жерге еткен жақсылық жерде қалмайды. Десекте тағы бір өзектегі ақылдың өнегелі нақылы ойға оралады. Алыстағы ағайыннан алдыңдағы көрші артық деген. Бірақ есеп жүрген жерде мұның да еленбей қалатынын ескеру қажет. Атыраулық Мұрат Өтеш Қалиев көршімнің кесірінен қыстың күні қабырғасыз қалдым деп қапалы. Оның үйіне жапсарлас дүкен орналасыпты. Сол дүкенді иесі, яғни көрші, жақында сүріп тастапты. Осылайша ортақ қабырғаның дауы туындаған. Әріптесім Гүлшат Арыстанбек қызы көрші ақысын көкейге қондыра сөз саптайды. Бір шатырдың астында орналасқан көршілер арасында ауыс беріс болса керекті. Өкінішке қарай ұрыс керіс боп тұр. Мына жапсарлас салынған үйдің бір жағында Мұрат Өтешқалиев тұрады, ал екінші жағы дүкенге айналған. Міне сол дүкеннің иесі үйдің өзіне тиесілі бөлігін бұзып тастапты. Соның салдарынан ортадағы қабырға опырылып жатыр, дейді Мұрат Өтешқалиев. Екі ортадағы қабырға бәрі қамыстан салған үй. Ертең құлайды. Қыстың көзі құрау мынау, әлі ақпан айында ешкім бұзбайды ғой. Сәл тұра тұрмайсыздар ма деп едім. Бұл үйдің бәрі менің өзімнің үйім, жеке меншігім. Ешкімнен рұқсат алуға менің ешқандай құқым жоқ. Мен оған әкиматқа жаздым, әкиматтан рұқсатым бар деді. Үйдің сүрілген бөлігі 1979 жылы салынған. Кейінірек бұрынғы иесі отау құрған баласы үшін жапсарлас құрылыс жүргізген. Бірақ құжатты екі бөлек үй ретінде рәсімдеген. Мұрат сол жапсарлас бөлігінде тұрады. 1986 жылы жұмыс орны жас маманға сатып әперген. Ал екінші үйдің иесі бірнеше рет ауысып, соңғы қожайыны азық-түлік дүкеніне айналдырған. Ол ескіні бұзып, орнына жаңасын тұрғызбақ ниетте екен. Кәсіпкер меншігімдегі үйді сүру үшін біреуден рұқсат сұрауға міндетті емеспін, дейді. Жар, менің жарым. Бұл кісі бұрынғы кездегі пожарный проходтан өзіне комнат қосып алған әрі қарай. Бұл кісінің претензия қойып тұрғанын білмей, мен негізі жарымды ол кісіге беріп тұрдым негізінде. Сізге қалай берсін осы жар. Бер жағынан мен бір метр қалдырып, жақсы салып кетемін, көршісі ғой, ұят қой деп. Тиісті мекемелерден рұқсат алдық деген кәсіпкердің сөзін қалалық сәулет бөліміндегілер жоққа шығарып отыр. Айтуларынша, ол үйді бұзу үшін іргелес көршісінің рұқсаты маңызды екен. Хозяин дома, который он сносил, он обязан был взять нотариальный... Ғимаратты бұзудың өз тәртібі бар. Онда үйдің иесі іргелес көршісінен нотариалды түрде келісімін алуы тиіс. Болмаған жағдайда бұзуға рұқсат берілмейді. Ол кәсіпкер үйді бұзуға рұқсат алу үшін бізге арыз түсірген жоқ. Жергілікті атқарушы органнан рұқсат алмайынша бұзуға құқы жоқ. Қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысы кәсіпкердің үйді бұзуға рұқсат алмағаны туралы жазбаша анықтама беруге дайын. Сол арқылы зардап шеккен тарап сотқа арыздана алады.